Переходим к представлению пары бойцов. Бой в полулегком весе в синем углу октагона. Боец из Кыргызстана. Бойцу 24 года. Его рост 182 сантиметра. Его вес 66,3 килограмма. Он чемпион Gamma Age, чемпион World Gamma. Он мастер спорта по ММА. Его профессиональный рекорд 5 побед без поражений. On the blue corner, Муртазали Магомедов! В красном углу октагона его соперник данной схватки. Боец из Казахстана. Боецу 31 год. Его рост 175 сантиметров. Его вес 66,3 килограмма. Он КМС по жик-пижик и вольной борьбе. Призер Алматы по жик-пижик. В его послужном списке 11 побед при 7 поражениях. В красном углу октагона. On the red corner. Улан Тамгабаев. Рефери в октагоне Халил Мамиев. Бойцы на середину. Бойцы, вы профессионалы, правила знаем. Внимательно слушайте команду. После команды стоп, прекращаем все действия. Руки пожали по углам. Муртазали Магомедов. Бірінші раунд. Улан Тамгабаев жартылай жеңіл салмақтағы жекпе-жек. Андеркарттың соңғы жекпе-жек айтпақшы. Бұл жектер андеркарт сериясын жабады бүгін. Поединок, который закрывает серию прилимов и затем стартует мейн-карт сегодняшнего вечера. Улан Тамгабаев в красном углу октагона и в синем его оппонент Муртазали Магомедов. Удастся ли в этот раз Улану прервать победную серию еще одного непобежденного бойца? Улан үшін үйренчікті жағдай дейік. Бір жыл бойы өнер көрсетпегені болмаса, алпы ол жекпе-жектерінде жақсы бабында екенін көрсетті. Жақсы бір қарқын алып алған еді. Үзіліс. Алып қалғаны өкініштақ. Бірде бір соққы болған жоқ әлі. 30 секундтан астам уақыт өтті. Ақырын-ақырын қарсыласын ығыстырып отыр. Түсінуімше Муртазали қазір күреске ұмтылу керек. Аяқта тұрып айқаспайтын шығар осы ұланмен. Сондай бір сезім бар іште. Ұлан күтіп жүр қарсыласының өзіне қарай ұмтылған сәт. Да, Ұлан никогда не работает сам первым номером, насколько я припоминаю из его последних поединков. Алмасу бірден клинч. Вот сейчас то, что ей нужно Улану. Ой-ой-ой-ой-ой. Что произошло? Сегодня день какой-то удара ниже пояса, я так понимаю. Всемирный, да? Или только сегодня отмечается 18 ноября? Лоу-блоу гоны будут. Лоу-блоу. 18 ноября официально. Вот не повезло, конечно, Балжану Жуманову день рождения. И в один день еще и удар ниже пояса. В пах. Сегіз жекпе-жектің шиюінде міне осы. Лоу-блоу дэй. Тіркелі отыр. Барлығы жақсы екен, ойдағыдай жалғастыруға дайын. А что за были аплодисменты, интересно? Аплодировали стойкости Улан Тамгабаева? Сөйткен шығар. Или заслуги Магомедова? В любом случае, возвращаемся, остается... Муртазали енді әрине. Достаточно времени в первом раунде. Қарсыласының мысын басып отыруға тырысады қазір. Кеңістік бермеуге тырысады қарсыласына. Алла Тамгабаев міне біртіндеп өзі де. Шабуылдай бастады. Тағы да алға ұмтылды. Баспен алға жүрген қызық екен енді Магомедов. Да, слишком какие-то опасные движения, знаешь. Я думаю, что можно устать. Аяқтан ұстады қазір. Енді Муртазалиді күресі де тәпті ауыр. Тейкдаун жасайды. Екінші аяқтан іліп алуға тырысады ма? Әлде бұл жерде күресі ой жоқ, шынтақты салыватыр ма деген Тамгабаевтың ең басты қаруларының бірі дейікші, ең қауіп төндіре алатын шабуылдарын, соққыларының бірі дәл осы шынтақ. Шынтақпен салса оңдыртпайды енді, сондықтан алғаш секундтардан бастап ақ шынтақпен соққыларды қолданып отыр. Магомедов қалқынғанды қарсыласының барлық шабуылдарынан қорғанып отыр. Да, не суетиться. Соққы жасауға да мүмкіншілік алған екен. Тимура Гриппа не бұл жерде, алып көрмекші. Қарсыласын қолын алып тастады. Ал Улан бұлай тұра беретін болса қазір Халил Мамиев қоршыларды октагонның ортасына
Айта шақыру мүмкін. Да, точно. Халил Мамеев может вернуть бойцу в стойку. Акинности абсолютно. Никакой практически. Аяқтан стаун стадой, бірақ тейкдауның неиси де жоқ бұл жерде. Магомедов. Да, здесь контроль ради контроля, не совсем понимаю, для чего он нужен. Сетку не хватаем, бай. Орда лип стал орган екен, саусақпен. Там Габаев. Амин, бірден. Ескертуін берді. Және бұл жерде Муртазалидің қарымта шабуылы. Жүзде ясқан жақ. Тамаша, жақын. Дойотсы жедеке. Жоқ, стап қаламады. Міне, жанбасқа салуы. Жоқ. Но удержать не смог, ұлан. Асына да саламады бұл жерде мойындай ғенді. Депетингті жақсы ұстай олады кен. Муртазали. Тамғабаевтың геймпланы осындай болды ма сонда? Қарсыласын торға тіреп ұстап тұрып. Демен соққы жасау. Бірақ та көшті. Муртазали бұл жерде белсенділік таныту керек. Байтұра беретін болса қазір раундта тіпті Тамғабаевқа беріп жіберуі мүмкін. Міне. Мені бір естігендей қазір шабуылдай бастады. Жібермейді аяқ. Тамғабаев. Өте жақ. Оймай. Тамғабаев, Ұлан қазір. Да, пытается все-таки оформить тейкдаун. Перевод в партер. Муртазалидің соққылар ауыр екенін түсінді ғой. Алтайық қатырға айқасын түкке қажет екен. Қажет еместен бес. Ой-ой-ой. Муртазали. Дәл осы тейкдаун қазір шешу жүрілі атқардау. Да. Осы тейкдаунның арқасында қазір Муртазалиге беріп жіберуі де мүмкін. Зарешай на тейкдаун точно. Сәл соққы жасап жерсе тіпті жақсы болады, не бұл жер? Фумауди оказывается. Уақыт тапшы. Времени мало. Потом бұрудың қажет жоқ. Удосрочить не сможет за 10 секунды. Енді бұл раунд түсініксіз шыны керек, түсініксіз. Қалай бағалы керек, кімге беру керек. Мне кажется, что этот раунд выиграл все-таки Муртазали именно за счет концовки. Енді я, шынымен де айтайын иә, Тамғабаев қарсыласын торға тіреп тұрғаннан басқа әзірше ештеңе жасаған жоқ. Ну и, кажется, работал больше первым номером Муртазали. Больше. Сингал, но здесь еще удар ниже пояса. Но за это не давали ни желтой карточки. Только и сказали, больше так не делай. Больше не делай такие вещи. Да, больше такие вещи не делай. Почувствовал на себе силу. Борцовские навыки Муртазали Магомедов. Эх, андай, тамаша жамбас шығарды, да, бұл жерден, бірақ Муртазали көрдің бе? Второй раунд. Төрт тағанға түсті бірде. Екінші раунд. Тамғабаев қазір тағы да сол тактикасына басатын сияқты. Көрейік. Бұл жекпе-жектен үмітім көп еді негізі. Ну, наш ожидание, наш проблема. Иә. Өте жоғары бір қарқында керемет жекпе-жектердің бірі болады. Колено в корпус. Магомедова. Еще одна комбинация. Тамғабаев. Включил режим уничтожения. Что это было? Тамғабаевтың қателігі қазір позицияға ие болды. Муртазали бұл жерден қазір. Муртазали только лишь разогревался, кажется, первым раундом. Ол нәдей жерге тіреп тұр қазір, көрдің бе? Үш нүкте бар ғой. Яғни қазір демен басқаруға болмайды деген сөз. Демен тек қана кеуде не аяқ құруға болады. Тамаша. Партерге тартып алады ма, не істейді қазір Муртазали? Я думаю, что попытается забрать спину, скорее всего. Стянет вниз и попытается все-таки оформить позицию бэкмаунта. Енді бұл жерде бэкмаунт алу үшін қарсыласын кем дегенде дерлету керек. Да, поэтому нужно стянуть его. Міне тағы да. Аяқтан бір іліп алып көрді. Қылқындырамын. Жоқ.
позиция бермит. Тамғабаев та түсініп тұр әрине қазір. Муртазалидің негіздеге. Да, такой же позиции находился буквально раунд назад. Лан Тамғабаев тоже зажимал своего оппонента. Контролировал у сетки октагона. Теперь же это делает Муртазали Магомедов. Белсенділік жоқ қазір. Халил Мамиев тіпті жігіттер отаға шақырса да таңғалмаймыз. Енді бұл жерде Муртазали иә қарсыласын қорға тіреп тұр, бірақ қатты белсенділік жоқ. Своего оппонента все-таки Орындармен будет ауыстыр. Пытаться бэкмаунт забрать, занять точнее спину. Я мне браяғын орау алған. Тамғабаев әзірше қорғанудың амалын таба алмай. Тағы да бір ескерту берді. Рефери белсенділік керек дейді екеуіне де. Қарқыны жалпы жоғары емес жекпе-жек. Енді бұрын соңды Муртазали Магомедов жекпе-жектер барысында осыншама қиыншылық көрмеген сияқты. Қиыншылық демекші жарайды. Осыншама бір тойтарысып берген қарсыласты. Сопротивление. Иә, әлі көрген жоқ. Міне алғаш рет қазір жоғарыда айтқандай Тамғабаев шынымен де жақсы бір сынақ. Муртазали үшін әлі жеңіске де үмітті бұл жігіт. Ұтып кетуі де мүмкін. Уақыт әлі жеткілікті ол үшін. Кем дегенде 3-ші раундта 5 минуттай уақыт бар әлі. Міне аяқты салды. Қазір қорқындыруы мүмкін. Попытается забрать шею, выйти на удушающий. Динақы созады ма, не істейді? Муртазалиге барлығын дұрыс жасады. Улан, и поэтому одну руку блокирует своего оппонента. Денеге шпұр шабылды міне, қара. Енді өте қауіпті жағдай шынымен де. Қарсыласын соза алмас, бірақ қылқындыру қаупі бар. Қарсыласын... Пытается растянуть, но Улан не настолько, конечно же. Легко растягиваемый боец. Жақтан қысып алды, иә? Иә, қылқындыру әдісі жоқ, мойнынан алған жоқ бұл жерде. Соққы жаудыруға болады енді. Не так просто, конечно же. Улана финишировать. Досрочить Улана, это, конечно же, та еще задачка. Ну, если по первому раунду были такие, да, вопросы, чей же это раунд, то второй, кажется, сомнений абсолютно никаких нет. Кто выиграл вторую пятиминутку? Я был раунд енді керемет ештеңе жасамаса да Магомедовке беруге болатын шығар. Тамғабаев тіпті ештеңе жасаған жоқ қой. Қарсыласын торға тіреп тұрудан басқа амалы болған жоқ Муртазалиде. Соң 13 секундта да бір өзгерістер бола қоймас. Қазір бэкмаунт позициясын сақтап қалуға тырысады. Ал Тамғабаев не істеп жатыр? Бұрынғы қарсыласын. Бірақ уақыт бітті ғой енді. Басқа бұл жерде бір шаруа тындыра алмас. Соңғы раунд қарсаңында қазір нұсқамаларын алатын болады, ал біз жекпе-жекке енгізіп деген сәттерін тамашалап шығар. Заключительный раунд. Давайте поддержим бойцов. Соңғы раунд. Тамбабаев қазір енді тәуекелге бел буы керек. Екі раунд. О, міне. Осы керек қой бізге. Олайда, олайда күтпеген жерден бір. Осы сөз ұйымдастырмаса болмайды. Муртазали тағы да қарсыласын бір. Қорға апарып, ұстыруды өздеп жүрген сияқты.
Бабаевтың бұл жерде торға жақындай беру, ұтан қалдырылып. Да, что же покажет Муртазали Магомедов, интересно. В третьем раунде. Снова борьба, снова попытка тейкдауна. Да, нет, ешки нет. Корган Алман, в жерде. Лан, мойн дауды, брак. Хауп жоқ, в жерде. Хауп жоқ, иткені аяқтан көмектесу керек. Муртазали может специально отдать шею для того, чтобы... Лан потратил свои последние силы, знаешь. Басындылыққа ие болмаса да, мен сайт контрол бар, бұл жерден тіпті қылқындыру қиын. Қазір бұл тек қана бір уақыт жоғалту енді Тамғабаевтың тарапына. Ертеме кешпе бұл жерден Магомедов басын шығарады ғой, егер бұл позиция жата беретін болса. Е, міне, бір қолмен тіпті мүмкін емес қылқындыру бұл позицияда. Қазір не өзі жібереді, не Магомедов мәжбүрлейді қарсыласын. Басты жоғарыстады. О, қолмен үш бұрышты көз деген сияқты. Муртазали. Жоқ. Лакурстан енді түсініп отырмыз. Бұл жерде жоспары басқа болды. Қырғызстан спортшы. Міне, шығарыпты алды. Енді. О, үш бұрыш әдісі. Қолмен голник. Қылқындыру әдісі. Осымен қазір аяқталатын сияқты жекпе-жекке. Міне, қысымды одан сайын ұлғайтты. Беруге дайын. Аяқталды жекпе-жек. Муртазали Магомедов. Все еще остается непобежденным бойцом. Алтыншы қарсыласында соңғы раундтан шығармады. Муртазали Магомедов 6-0. Барлығы мерзімнен бұрын 4 жекпе-жек. Алғашқы раундта 2 жекпе-жек, 3-ші раундта мерзімнен бұрын аяқталды. Ұлан Тамғабаевтың қатарынан 4 жеңісі осымен үзіліп қалды. Өкінішке қарай. Ал бұл жігіт енді титулға үміткерлер қатарында бүгіннен бастап. Мухаммаджон Курбановқа көз салатын болады. Міне, дәл осы сәттен басталды, қарсыласының дәл осы сұққа шығылуына тосқауыл бол алмады. Ұлан Тамғабаев ау баста енді негізі дайындады ғой бұл әдісті. Бұны біз көрдік. Және енді жақсы қысым көрсете алды, мен көріп отырсыздар. Тамаша. На второй минуте, 3 секунде второго раунда победу удушающим приемом одержал боец из синего угла октагона Муртазали Магомедов.